оңтүстік қазақстан облысының құрметті азаматы, осы Қабанбай батырға Шымкентте ескерткіш тағасы соққан ағамыз әбекең Ташқараевқа беріледі. Құрметті қауым, ассалауму алейкум. Мейрамдарыңыз құтты болсын, тойларыңыз одан да құтты болсын. Осындай ер халық батырларының тойында кездесе берейік. Мен сіздерге бір осы біздің оңтүстікке біздің Қабанбай бабамыз қалай келгені туралы айтып кетейін. Сонау облыс полковым обкомның кезі 91-ші жыл ақсақалдың 3 жылдығы болды Зайсанның төңірегінде, Тарбағатай түбінде. Сондың біздің облыстан бір самолет 34 адам болып алып бардық. Ішімізде күресшімізде бар, көкпаршымызда бар, ақындар да бар. Сол кезде жиналыс өтіп жатыр. Бірінші сөзді облыс полковының бастығы Алматыдағы жігітке берді. Олар майда-шида қолында телевизор берді, кілем берді. Екінші сондағы секретар біздің Шымкентте түйтебөл деген істеп кеткен кісі. Екінші өзімнің земляктарыма берем деп маған сөз берді. Сол жерде тұрып біз айтқан сөзім бар еді. Ол айтқанда мен өзім айтқаным жоқ. Кетер кезде Терещенко менен Карбаев председатель облыс полком, Терещенко секретар обком. Солармен ақылдасып, сонда кеңесіп, олар решениені қолыма жазып берген. Қабанбай батырға сыйлығымыз Шымкенттегі ең үлкен көшенің атын берейік. Сол жердің бір қолайлы жеріне сол кісіге памятник қояйық ескерткіш деп. Екінші сөз сөйлеп тұрып жаңағы жерде мен сол сөзді айттым. Біздің ең үлкен подаркіміз ол кезде көшенің атын беру, памятник қою деген жағдай жоқтығын ешкімде. Бірінші рет. Сонда айтқанымда жұрттың бәрі қол шапалақтап тихас деп сондай ат беріп еді. Мінекей құдайға шүкір келгеннен кейін обкомның решениесі шықты. 27 сентябрь 91 жылы юбилейный көшесін Қабанбай көше деп ат бердік. Сол жерде решениеде 93 жылы Қабанбайға өкіметтің есебінен бір жақсы жерге қырдың басына ең биік қаланың ортасына ескерткішін қоямыз деп қаулы шықты. Өкінішке орай совет үкіметі 92-ден кейін күйреді. Кейіннен мен 94 жылы әкімшілікке барған кезде ол кезде әкімдер болды. Айтса қайтады, әбеке Қабанбай ақсақал емес, әзір халықтың қалай свет беріп су беруге зар болып отырмыз деп сөйтіп сол кісі сол решение қалып кеткен еді. Күндердің күні өтіп осыдан 2 жыл бұрын есімізге келіп сонда барсам ол кісілер тағы да сол әңгімені айтты. Әкімиетті мен жігіттерді жинап алып, ал жігіттер біздің арқамызда оңтүстіктің атынан сөйлеген бір сөз бар еді. Оңтүстіктің жігіттерінің атынан соған ескерткіш қойса қалай болады деп жігіттердің бәрі мақұлдап сөйтіп сол ескерткішті біз бастадық 2 жыл бұрын. Бұл ескерткіш басталмай тұрып Төлегатай атамыздың жиыны болған тұғын. Ол сонау 3-ші жылдары сол жиында да әңгіме болған. Төлегатайға қоямыз, содан кейінгі оның ұрпағы Қабанбайға біз Шымкенттегі Шымкентте қоямыз деген уәдеміз бар деп. Сол әңгіме болып кетті. Бір жылдан кейін жаңағы жерді сатып алынды, орындықтар болды. Осы облыстағы суретшілеріміз бар, скульпторларымыз бар, кеңеспенен өз ақылдарын айтты. Кейін сол Алматыдағы комиссияға барған кезде комиссия бастығы жаңағы министрдің замы мынандай бізге совет берген: әбеке, Қабанбай батыр ат емес, тауда да болған, жерден отырған, халықтың арасында да, сонда бір сюжетті көрсетіңіздерші деп бізге өтініш жасады. Ол сюжет соғыс бітті, Қабанбай батыр жоңғарларды қуып жетті, қолының бәрін армиясын жинады, аттан түсіп өфтіп қолына қамшысын ұстап тұрып: жігіттер, соғыс бітті, қазақ халқы қалды, жоңғарларды жойдық, үйлеріңе бала шағаларға барыңдар деген сюжет еді. Енді қабекең кән сол үшін бір шапалақ. Қабекең осында көп әңгіме болды. Қабекең үшін біздің облыстағы Қабанбай батыр 7 ай тұрды. 7 ай тұрды. Ол кісі әлі ол ойынан қайтпапты. Қабеке, батырлар тек атта жатқан емес, атта тұрған емес, ол да жүрген, ол да ұйықтаған. Сол үшін бұл біздің облыстың шешімі емес. Сол бестерсіз одақ ақсақалдардың шешімі болған. Түрегелтіп қойып, таудың басында тұрып
жігіттер, үйлеріне қайтыңдар, соғыс бітті, балашағаларына барыңдар деген. Ал енді айтатын тірлігім бұлай. Мынау бізде оңтүстікте басталып кетті. Осы жылдың 10 январында Нүшекен баяғыда өзімнің қолымда істеген тіресте управляющий болып бір күн азанда звондайды. Абеке, мен сізге кесім қалай болады деп. Сізім Ербол әкеу келіп тұр, айтады, мен бабаға атаған ақшам бар еді, біраз дүнием бар еді, осы дүние жете ме, осыны қалай қоямыз, сол ақылдасуға келдім дейді. Тоңқарашы дедім, ақылдасуға мына ақшаңыз сәл жетіңкіремейді, кейін жүре қоре қосылады, бастаған жақсы болады. Сөйтіп жаңағы сол дегенді шақырып кетті. Содан кейін жаңағы сұлтан баланы илайып шақырып алдық. Ал балам, Алматыдағы үлкен кісілердің көп бізге деген жаңағы несі бар еді. Содан кейін осы облыстағы художниктерді шақырдық, сұлықтарды шақырып, сөйтіп осы мүсінді сол жерде өзіміз шешіп, өзіміз атқа мінгізген жағдайымыз бар. Енді осы Нүшекен сияқты жігіттер, тағы да қалталы жігіттер болып, бұл кісінің оңтүстікте жүрген жерлері 5-6 жерде. Сол жерлерде бір жерінде жаяу, бір жерінде Абылай ханмен отырған жері, бір жерінде атқа мінген отырғызсақ, ол үстінде ол болар еді. Барлықтарыңыз той көріңіздер, осындай жақсы нәрсені көріп, демеуші бола беріңіздер. Қадірлі жиынға келген қауым, мынау Қабанбай батыр бабамыздың ескерткішінің ашылуын лентасы қойға осы жоғарыда тұрған азаматтарға рұқсат беріп, лентасы қойғаннан кейін барлық облыстардан келген, Қытайдан келген, Моңғолдан келген ағайындарымыз бар, соларды біз тәрбиелеп дайындап қойған гүлшоқтары бар, сол гүлшоқтарын қойсақ деген ниетіміз бар. Кешенін ашуға рұқсат етіңіздер. Енді осы ескерткішке салынған Қабанбай бабамызға аруақтарға арнап бір құран оқып жіберсін деген тілегіміз бар. Ең жақсы көріністер. Я Аллах оқылған аяттардан хасыл болған сауапты, осы ма бүгінгі күндері жасалып жатқан осы барша хайыр ихсандардан хасыл болған сауапты өзің разылығы үшін
тілават қылуымызға себеп болған Халық батыры Қабанбай батыр бабамыздың рухына айрықша бағыштадық. Аллах рахметіңде пайғамбарымыздың шапағатын нәсіп етіп, дүниеде қалдырған жасаған ізгі амалдарының сауабын нәсіп етіп, қияметте жүзін жарық етіп, әхли жәннәт еткесін. Я Аллах хақ субхана ва тааля, алдын жарқ қылып, артта қалған ұрпақтарының баршаларына, бүкіл ел іргесіне, елімізге Аллах тағала амандық берсін. Аллах тағала осы ұрпақтарының жасаған ниеттерін қабыл, мұраттарын асыл етсін. Уа саллаллаху аля хайри халқи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Рахматка я архамир рахим. Аллаху акбар. Осы ескерткішті салған бір азамат Ербол Нысанбай Төрежанов осы жігіт. Қаратымман, жан едің бар қазақтан дара туған. Қансырап жатқан кезде қайран елің, қайнаған кек отынан жаратылған. Атақтан таңы мен қалынбас, қамалдай кене дұрпа, саған теңдес табалмай. Бар қазақтың ар намысы аруағың, асыл туған ата бабам, Қабанбай, Қабанбай, Қабанбай. Аруағыңнан не? Сабырдан жету үшін саралтыңға керегі өзіңдей бір дара тұлғам. Көтерер ақтыңды дүрілдетіп, шақырып бар қазақтай жарасымға. Атақтан қың мен қалынбас, қамалдай келе дұрпақ, саған теңдес табалмай. Бар қазақтың ар намысы аруағым, асыл туған ата бабам, Қабанбай, Қабанбай, Қабанбай. Аруағыңнан